Сәлем достар, YouTube каналыма қош келдіңіздер. Қамыры рассыпчатый болатын, ауызда еріп тұратын тұзды печенье дайындаймыз. Ең алдымен кунжутты осылай құрғақ табада қуырып алған дұрыс, қызартып кішкене. Одан да қатты қуырсаңыздар болады, бірақ мен осылай орташа етіп қуырдым. Одан кейін қамыр үшін жұмсақ сары майға сұйық май құямыз. Тұз бен қант саламыз. Және бір жұмыртқаны жаңағы ағын алып қоямыз да, тек сарысын қолданамыз. 2 ас қасық су құямыз. Содан кейін 1 шай қасық яблочный уксус қосамыз. Біркелкі масса болғаннан кейін енді осының үстіне ұн мен разрыхлительді салып, қолға жабыспайтын жұмсақ қамырды илейміз. Енді бұл печеньеге любой форма берсеңіз болады, өзіңізге ұнайтындай. Мен видеодағыдай формада жасадым. Қамырдың бәрін жасап болғаннан кейін бағанағы алып қойған ақ-уызымызға осылай батырамыз да, содан кейін кунжутқа батырып алып, противеньге қоя береміз, пергаментке. Егер кунжуттың көп болғанын ұнаса, онда екі жағын да осылай жаңағы ақ-уызға батырып, екі жағын да кунжутке аунатып барып қойсаңыздар болады. Дайын болған печеньелерді алдын ала қыздырылған пеште 190 градуста 20-25 минуттай әдемі болып қызарғанша пісіріп аламыз. Егер сіз тәтті печеньелерді ұнатпайтын болсаңыз, онда міндетті түрде осы рецепт бойынша печенье жасап көріңіз. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және алдағы уақытта шығатын видеоларды жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп алыңыздар.